Әлемде энергетикалық тәуелділіктен басқармалы термоядролық синтез арылта алады. Қазақстандағы ұлттық ядролық орталықтың ғалымдары осы теория бойынша ауқымды жұмыстарды қолға алған. Осы мақсаттарға жету үшін ұлттық ядролық орталықтың ғалымдары 20 жыл бойы үздіксіз мыңдаған зерттеулермен тәжірибе жасап келеді. Мамандардың пайымдауынша тоқамақ қазақстандық материал танымдық қондырғысының болашақ энергиясын өндіретін әлеуеті зор. Как только человечество научится удерживать плазму здесь. Адамзат плазманы ұстап тұруды үйренсе, онда жерде шағын күнге ие болады. Бұл мәселе шешімін табады. Себебі термоядролық синтез экологиялық таза энергияның көзі әрі сарқылмайды. Бұл ретте сутегінің изотоптары пайдаланылады. Ал сутегі мұхит суы сияқты. Оны өндіріп алу аса қиындық тудырмайды. Әрине, ол үшін сутегі шығарылатын ядролық технологияларға, жоғары температуралар реакторларға қол жеткізуіміз қажет. Температурные ядерные реакторы, которые позволят нарабатывать такой водород. Қазір ғалымдар қазақстандық материал танымдық тоқамақты іске қосудың екінші кезеңіне дайындық бастап кетті. Бұл халықаралық ИТР жобасының басым бағытқа ие бастамасы. Демек келешекте термоядролық синтез адамға бағынышты болады. Айта кету керек, реактор алғаш рет Экспо 2017 көрмесіне орай пайдалануға берілген. Тогда вот 9 июня нами было получено первое. 2 жыл бұрын алғашқы плазма алғанбыз. Оған дейін 2010 жылы сынамалы түрде іске қосып көргенбіз. Который у нас соответствовал программе по вводу в эксплуатацию токамака. Дәл осындай зерттеулер әлемде сұранысқа ие. Бүгінде тоқамақты бірлесіп пайдалану бойынша ТМД елдерімен келісімдер жасалған. Өз кезегінде Қазақстан реакторды табыс көзіне айналдыруға ниетті. Все исследования являются уникальными и интересными для мировой науки, да. Барлық зерттеулер әлемдік ғылым үшін аса қызық. Қазір Францияда ИТР деп аталатын сынамалы термоядролық реактордың құрылысы басталды. Ол осындай реакторлардың жүзеге асу мүмкіндігін көрсетуі міндет. Алайда материалдық тұрғыда шешілмеген мәселелер жетерлік. Яғни плазмаға қатысты материалдардың тізбегі әлі анықталған жоқ. Ал біздің қондырғыда осындай зерттеулер жүргізеді. Обращенных к плазме. И вот на нашей установке будут проводиться подобные исследования. Тоқамақты іске қосудың екінші ақырғы кезеңі 42 айына жоспарланған. Содан кейін реактор кешені толық пайдаланылуға беріледі.